Жалғастырсақ, қазан айының екінші жексенбісі бүкіл әлемде халықаралық хоспис күні деп белгіленген. Жылдан жылға паллиативтік көмек көрсету жүйесі барлық әлемде және Қазақстанда жақсы дамып келеді. Паллиативтік көмек мемлекет есебінен ғана емес, қайырымдылық, демеушілік және дамыған мемлекеттерде көбіне үкіметтік емес ұйымдардан қолдау табады. Айтулы датаға орай жеңіс саябағында Амазонка қоғамдық бірлестігі қайырымдылық шарасын ұйымдастырды. Игі іске үлес қосуға келген қала жұртшылығы ауа райының салқындығына қарамастан жиналды. Бұл ізгіліктің белгісі. Сауапты істе қолға алған ұйымдастырушылар өз кезегінде көпшіліктің көңілін тамаша концерттік бағдарламамен көтеруге тырысты. Осындай қоғамдық ұйымдардың қызметі бүгінде күннен күнге қоғам арасында қажетті екендігі дәлелденуде. Алғашында небәрі 5 мейірімді жанның бірлесуімен ашылған бірлестікте бүгінде 30-дан астам маман еңбек етеді. Болашақта бірлестік өз жұмысын жандандырып, қала аумағында ғана емес, облыстың барлық аудандарындағы паллиативті көмекке мұқтаж жандарға қол ұшын созуды мақсат етіп отыр. Символом акции является дерево надежды. Акцияның басты нышаны үміт ағашы болып табылады. Оған кез келген адам айықпас дерттен өмірден озған жандарды еске алып, қазір ауыр жағдайға қарамастан өмір үшін күресіп жатқан адамдарға қолдау ретінде үміт жібін байласа болады.